Қайырлы күн, басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурд аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Ертіс өңіріндегі диқандар үшін биыл күзгі дала жұмыстары жылдағыдан ерте аяқталуы мүмкін. Бұған ауа райы ғана емес, қолданыстағы заманауи техниканың да пайдасы тиді. Айталық, Павлодар облысы Ертіс ауданының шаруаларына ауылшаруашылығы кооперативінің комбайндары көмекке келіпті. Толығырақ Қарлығаш Қасиетованың бейнематериалында. Павлодардың дихандары үшін биылғы жыл жайлы болды. Күзгі дала жұмыстары мерзімінен бұрын аяқталуы мүмкін. Ертіс ауданының шаруаларына жаңа комбайндар бригадасы қолғабыс етіп жатыр. Осының арқасында өнімділік артып, шығын көлемі азайған. Получается, комбайн в день 50 гектар спокойно вырабатывает. Бір комбайн күніне 50 гектарды өңдеп шығады. Бұл өте жақсы жетістік. Біз күніне 250 гектар жердің егінін орамыз. Биыл 12 центнерден кем өнім алмаймыз деген жоспарымыз бар. Қазір науқанның нағыз қызған шағы. Ауа райының әрбір қолайлы сәтін тиімді пайдаланбаса, жаз бойғы еңбек зая кетеді. Шаруа қожалығының жетекшісі Арман Қабиев жұмыс қарқынына дән риза. Биыл ауыл шаруашылығы кооперативінің көмегі көп дейді. Жаңа техника өз құнын ақтайтынын айтады. Ол бұрындары 400 гектар алқапқа астық салатын, жылда осы уақытта егіннің тек 1/3-ін орып бітетін. Техника изношена. Тозығы жеткен техникамен астық ору қиынға түсетін. Мәселен, бұрын 26 күн жинайтын алқапты мен қазір жаңа техниканың көмегімен бір күнде жинап шығамын. Шыны керек, ескі техникадан әбден шаршадық. Биыл 1 гектардан 10 центнер бидай алынып жатыр. Шаруалар астықты ысырапсыз жинау басты жеңіс деп санайды. Бүгінгі күн аймақта сапасы жоғары 670 мың тонна астық бастырылған. Осы жылы өткен жылмен салыстырғанда қарқын жаман емес. Дәнді дақылдар дейміз, оның ішіндегі бидай сол орып алу науқаны аяқталуға жақын. Бір жылдың ішінде толық аяқталып деген жоспарымыз бар. Өнімділігі де жаман емес, 10 центнерден асып отыр орташа есеппен. Осы күнге дейін 630 мың гектар алынды. Қазан айының басында майлы дақылдарға орақ түседі. Орташа есеппен гектарынан 6 центнер өнім келеді деген жоспар бар. Жалпы көлемі 100 мың тонна майлы дақыл алу межесі тұр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Минецкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 72-ші сессиясы аясында қазақстандық делегация бірқатар маңызды кездесулер мен кеңестер өткізді. Осы ретте еліміздің сыртқы істер министрі Оңтүстік Корея, Сирия, Бельгия, Болгария, Швеция және Сауд Арабиясынан келген әріптестерімен екіжақты ынтымақтастық және халықаралық саясат мәселелерін талқылады. Қайрат Абдрахманов Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы және ақштың мемлекеттік хатшысының көмекшісімен де кездесіп, тиісті тақырыпты тілге тиек етті. Ол сондай-ақ біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің жаңадан сайланған тұрақты емес мүшелері Кувейт, Нидерланд, Перу және Польша өкілдерімен де көп жақты кеңес өткізді. Ал біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы елбасына ізгі ниетін жолдады. Ол Экспо-2017 көрмесінің ашылу салтанатымен Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне орай Астанаға жасаған сапарын жылы лебізбен еске алды. Антонио Гутерреш Қазақстан 2030 жылға дейін тұрақты даму бағытында атқарып жатқан еңбегі бойынша өзгелерге үлгі болатындай мемлекетте екенін атап өтті. Сондай-ақ еліміздің бітімгерлік мақсаттағы жұмыстарына оң бағасын берді. Экспо-2017 халықаралық көрмесін әлемге паш ету кез келген журналист үшін тәжірибе ғана емес, олардың кәсіби деңгейін де арттырады деп есептейді украиндық комьюнити іскерлік басылымының директоры Анна Бабак. Журналистер көрменің жабылу салтанатынан әсерлі репортаж дайындап қана қоймай, керемет шоудың куәсі болды. Церемония закрытия тоже удивила. Экспо 2017 көрмесінің жабылу салтанаты да ерекше әсер қалдырды. Неге десеңіз, көрмеге қатысқан елдердің ең үздік жетістіктеріне үлкен экран арқылы тағы бір мәрте куә болдық. Болашақта қандай технологиялардың қолданысқа енетіні көрсетілді. Робототехника дегеніміз осы. Велосипедтер, автокөліктер және агромәдени саладағы жетістіктеріміз. Концерттік бағдарлама әлемдік әртістердің өнерін тамашалап, ұлттық әуендермен сусындап бір марқайып қалдық. Кеш соңындағы 10 минутқа созылған от шашуда қатысушылардың таңданысын тудырды.
Жахан жаңалықтары. Мексикада жойқын жер сілкінісі құрбандарының саны күн санап артып келеді. Соңғы мәлімет бойынша 307 адам опат болған. Марқұмдардың дені ел астанасы Мехико тұрғындары. Жергілікті ақпарат құралдары тағы 200-ге жоқ мексикалықтардың ізім ғайып жоғалып кеткен хабарлайды. Естеріңізге сала кетсек, 19 қыркүйекте елде 7.1 балдық зілзала болған еді. Табиғи апаттан мемлекеттің орталық және оңтүстік ауданы қатты зардап шекті. Ал кеше ғана осы оңтүстік өңірдегі Оахака штатында 6.1 балдық жер сілкінісі келді. Осыдан кейін штаттың 75-бірде муниципалитетінде төтенше жағдай жарияланған. Негізі бұл Мексикада соңғы бір ай ішінде болған 3-ші зілзала. Қазір іздестіру құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Лондонда әлдегімдер сауда орталығының маңында ауаға улы зат шашты. Соның салдарынан 6 адам медициналық көмекке жүгінген. Полицейлердің айтуынша қастандық әрекетке бірнеше ер адам қатысқан. Алайда қазір олардың тек біреуі ғана қолға түсті. Тергеу амалдары басталып кетті. Тәртіп сақшылары қалған күдіктілерді іздестіріп жатыр. Қаскөйлердің қандай зат шашқаны әзірге белгісіз. Кейбір ақпарат көздері оның құрамында қышқыл болған хабарлайды. Негізі, соңғы уақытта Британия астанасында мұндай оқиғалар жиілеп кетті. Биылдың өзінде ғана мұнда қышқылды қолданып шабуыл жасаудың 100-ден астам дерегі тіркелген екен. Рим қаласының метросында қызметтік иттер жүрмейтін болды. Бұған дейін олар жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз еткен болатын. Ал соңғы бір жыл ішінде кинологтар жалақы алмағандықтан тәртіп сақшылары жұмысқа шығудан бас тартты. Бірақ лаңкестік қаупі Европа елінде әлі де сейілген жоқ. Кинологтар тәулігіне 12 сағат метро стансасын бақылайды. Негізгі бағыттары Испания алаңы, орталық вокзал мен Колизейдің маңы. Олар жолаушылардың сөмкелерінде жарылғыштардың бар жоғын анықтайды. 2 жыл бұрын Парижде болған лаңкестік әрекеттен кейін қалада қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Сондықтан жергілікті көлік компанияларына кинологтардың көмегіне жүгінуге тура келді. Иттер кез келген есті сез алады. Аумақта жарылғыш заттар болса, тез арада табады. Ал біз сол мезетте полиция мен саперлерді шақырамыз. Олар адамдарды эвакуациялап, қалыптасқан жағдайды реттейді. Бірақ қалың жұрттың қауіпсіздігін қамтамасыз ету тиіс кинологтар қазір жұмысқа шықпай жүр. Өйткені бір жыл бойына жалақы алмаған. Мамандардың өз айтуларынша жұмыс беруші оларға 300 мың еуро қарыз. Мен былтырдан бастап жалақы алған жоқпын. Өзімнің тобымдағы адамдарға ақша төлеуге тырыстым. Бірақ қазір ондай мүмкіндік жоқ. Бәрін жұмыстан босаттым. Олар өз отбасын асырау үшін басқа жұмыс іздеуге мәжбүр. Мұны естіген жұртшылық наразылық білдіріп отыр. Халықтың үрейін сейілту үшін көлік компаниясы қауіпсіздікті техниканың көмегімен қамтуды уәде етті. Бүгінгі таңда әлемде лаңкестік қауіп-қатер деңгейі тым жоғары. Кинологтарды жұмыстан шығармау керек еді. Менің ойымша әрбір стансада бақылау бекеті болуы тиіс. Иттердің сезу қабілеті жоғары. Олар кез келген заңсыз затты сезіп қалады. Италиялықтар бекер қауіптенбейді. Қазір лаңкестік әрекет кез келген уақытта орын алуы мүмкін. Осыдан бірер күн бұрын ғана полицияға еврей халқының мерекелерін атап өтуге байланысты жаңа шабуыл ұйымдастырылып жатқаны жайлы хабар түскен. Дариға Ташанова, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, хабар 24, Италиядан. Норвегияның Финеералы жан басына шаққанда әлемдегі ең көп электромобиль жүретін мекен. Себебі жасыл көлік иелері аралда құрлықпен байланыстыратын өткелі арқылы тегін жүреді. Ал жанар жағармаймен қозғалатын көлік жүргізушілері үңгір жол салуға кеткен құнды қайтару үшін салық төлейді. Нәтижесінде әр электр көлігінің иесі жыл сайын 6,5 мың евро үнемдейді. Дегенмен билік елдің басқа да өңірлерінде электромобильдер үшін көптеген жеңілдік бар екенін айтады. Ал ресми дерекке сүйенсек, Норвегия экологиялық көлік саны бойынша әлемде алда. Олар елдегі көліктің 29% құрайды. Екінші орында 6.4% Нидерланд тұрса, үшінші орында Швеция елі. Маған осындай ұсыныс жасап, мен онымен бірден келістім. Қазір құрлыққа тегін қатынаймын. Бірақ 10 жылдан кейін адамдардың барлығы электромобильге немесе қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды шығармайтын көлікке көшетін шығар деп ойлаймын. Сол кезде жолақысы бәрінен бірдей алынатын болар. Жақсы.
жол бойындағы жалғыз үй. Мәртөк ауданда темір жолдың бойында орналасқан жалғыз үйден адам аяғы арылмайды. Темір жол саласынан зейнетке шыққан Дариға Жақсылықова өзі еңбек еткен разъезде тұрақтап қалған. Жасы 70-ке келген қария әлі тың. Шаруашылығын дөңгелетіп, қонағын күтіп, тірлігін жасап отыр. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Қария үйіне келген қонақты билеп қарсы алады. Саздауеннің ырғағына қонағын да билетеді. Шаңырағыма келген адамға қуаныш сыйлап, көңілін көтеру міндетім дейді. Сонан соң жайнатып дастарханын жаяды. Жол бойында тұрған жалғыз үйге жолаушылар жиі бас соғады. Бойымда қуатым барда ауылды қалаға айырбастамаймын дейді зейнеткер. Жолдасы екеуі ұзақ жыл еңбек еткен разъезге әбден үйреніп қалғанын айтады. Серігі өмірден өтсе де көшуді ойламаған. Қалада тұратын балалары қанша шақырса да бармапты. Жазда бау-бақшасын егіп өнімін жинайды. Қаз үйрек семіртіп етін сатады. Жақында ірі қара сатып алмақшы. Тынымсыз еңбектің арқасында тың жүрген қарияның болашаққа жоспары көп. Қалаға не істеймін көшіп? Қалаға бір күн барып нетсем, қаладағы движенилер миымда түседі. Мында спокойные. Жалғыз өзім тұрған менен айналамның бәрі мені құрметтегесін, мен өте нықты бақытты кемпір болып отырмын. Шамалы мал асырап, не асырап, разъезді көтерейін деп отырмын. Мәртөк ауданының атқа мінерлері әжейдің қал жағдайын сұрап, қажетін жеткізіп беріп тұрады. Еңбек ардагерін мерекеде құттықтап, туған күнін ұмытпайды. Әкімдік бірнеше рет көшуге ұсыныс жасағанмен қария одан бас тартқан. Денсаулығында жүйелі түрде тексеруден өткізіп тұрады. Енді бұл кісінің қазіргі бір сұрап тұрған мәселесі, үйіне кішкене ғана жаңағы бір 30 метрде шебенкі төсеп берсе, кішкене жол төсеп берсе, ол да алдағы уақытта аудан әкімдігінің жоспарына қойылып, халықтан түскен осы ұсыныс тілектерін қаралу мәселесімен шешіледі. Зейнеткер қыста да қарап отырмайды, жүн түтіп жылы киімдер тоқиды. Аудан орталығына жиі барып, қоғамдық шараларға қатысады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуіт, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан құқық қорғау қызметінің зейнеткерлері 25 қылмыстың бетін ашып, 30 ұрлықтың алдын алды. Бұл туралы ішкі істер органдары ардагерлерінің алғашқы слетінде айтылды. Қарттар күніне ұйымдастырылған шараға қатысушылар ең алдымен екінші дүниежүзілік соғысында қаза тапқан боздақтарды еске алып, мәңгілік алауға гүл қойды. Ал алқалы жиында бастауыш ұйымдардың жұмысы талқыланып, жастарға үлгі етілді. Бүгінде республикалық ішкі істер органдары мен ұлттық ұлан ардагерлері кеңесінің құрамында 60 мыңдай зейнеткер бар. Оның 200-ден астамы Ұлы Отан соғысының ардагері. Біздің негізгі мақсатымыз бұл енді айтып отырмыз ғой, өмірлік тәжірибелері мол, кәсіби мамандықтары мықты. Міне соның барлығын біздің жас өсіп келе жатқан қызметкерлерімізге үйретіп беру үшін олардың үлестері көп. Семейдегі Алаш арыстары Мұхтар Әуезов музейі қайта жаңғыртудан өтіп көрменге есігін айқара ашты. Бұл ғимарат Абайдың мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалды қорық музейінің бөлімі ретінде 1997 жылы ашылған. Данышпан ақын кезінде осы үйді жерлесі әрі шәкірті Аньяр Молдабаевқа сатып алуға көмек берген және өзі Семейге келген сапарларында осында қалыпты. Сол сияқты тарихи нысанда Шәкәрім Құдайбердіұлы, Ахмет Байтұрсынұлы, өмірлік жары Бадрисафамен тұрғаны белгілі. Қайраткерлердің балауыз мүсіні екінші қабаттағы экспозиция залында арнайы тапсырыспен сомдалған. Ғимараттың бұрын бос тұрған бірінші қабаты 20-шы ғасырдың басындағы үй интерьерімен безендірілді. Авторы Төлеуғазы Байғалиев деген семейлік азамат қазір Астанада тұрады. Сол 1,5-2 айдың ішінде жаңа балауыз мүсіндерді біздің белгілі қайраткерлерімізден қайтадан жасап шықты. Мұндағы артықшылық бұл мүсіндер жаңағы сол 17-ші жылғы осыдан 100 жыл бұрынғы бейнесі қалпында келтірген. Мәселен, байқап қарайтын адамға Әуезов, мәселен, 60 жасқа жақаған кезде дүниеден өтсе, бұл жерде 20 жаста, Міржақып Дулатов 32 жаста, 50-дің үстінде Әлихан мен Ахмет Байтұрсыновтың суреттері, 60-қа жақындап қалған Шәкәрім атамыздың бейнелері қойылған. Келесі жылы қазақ киносының корифейі Шәкен Аймановтың туған жерінде халықаралық кинофестиваль шымылдығын түреді. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылмақ. Бұл туралы Болгарияда өткен София халықаралық кинофестивалінде белгілі болды. Осы байқауда отандық режиссер Людмила Лебедеваның «Маңғышлақ» фильмі бас жүлдені жеңіп алды. Жалпы халықаралық кино додасына 180 ел қатысқан.
Ертіс өңірі қазақтың әйгілі әртісі, режиссері Шәкен Аймановтың отаны. Сондықтан халықаралық фестивальдің Павлодарда өтуі заңды құбылыс, қуанышымызда шек жоқ. Намысты қолдан бермеуге тырысамыз. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.